Быйыл гуманитарлық техникалы колледжге 92 жыл. Осыған орай білім ұясында жастар арасында гір тасын көтеруден облыстық ашық турнир өтті. Оған 100-ден астам спортшы қатысты. Білекті әр жасқа 10 минуттан берілет. Осы уақыт ішінде гірді кім көп әрі дұрыс көтерет, сол женіске жетет. Қатысушылардың барлығы мұқты. Олардың біразының көрсеткіші 100-ден асып түсті. Ортада Нұрасыл Ерболатұлы бақ сынап жатыр. Ол Уәлиханов ауданының намысын қорғайды. 12 жасар спортшы берілген уақыт ішінде гір тасын 90-нан асыра көтерді. Гір спортына бару жүргеніме 2 жыл болды. 2020 жылы баруға бастадым. Бүгін Петропавл қаласына жарысқа келдім. 2-8 килограмды, 16 килограмды 94 рет көтердім 10 минутты. Жалпы облыстық ашық турнирге өңіріміздің түкпір-түкпірінен келген 14 команда қатысты. Спортшылардың ең кішісі 12 жаста. По 11 весовым категориям, начиная. Ол балалар 11 салмақ дәрежесі бойынша бақ сынауда. Ал қыздар 4 салмақта өнер көрсетіп жатыр. Қатысушылары жақсы дайындықпен келген. Женіске жеткен жастар жүлдесіз қалмады. Оларға грамота мен медальдар табысталды. Гүлден Сембаева, Ринат Шамшутдинов, МТРК.